Карантин талаптарына сәйкес мектептің қақпасынан ары кіргізілмейтін ата-аналарды қазір білім ордасының медициналық кабинетінде жиі кездестіреміз. Себебі оқушыларға вакцина салу үшін ата-ананың жазбаша келісімі болуы шарт. Нұрболат Әбдікәрім шетелдік вакцинаны алу туралы шешімді өзім қабылдадым дейді. Бұл ойымен отбасымен бөлісіп, жақындарынан қолдау тапқан. Өз сыныбында алғашқылардың бірі болып вакцина салдыртқан жасөспірім өзгелерге үлгі болғысы келеді. Мен өз еркіммен және де ата-анамның рұқсаттарымен өз еркіммен вакцина алудамын. Қазіргі көңіл күйім өте керемет. Мен және де өзім сияқты балдарға вакцина алуға кеңес беремін. Вакцинаны салдыру себебім өзім болашақтағы денсаулығымды, өзім болашағымды ойлап вакцина салдыруға келісім бердім. Мамандар арқаны кеңге салмай, балалармен қатар жүкті және бала емізетін әйелдер де вакцинамен қорғану қажеттігін айтқан еді. Ақжар мен Ақтас, Ақтас-1 шағынауданында бұл санатқа кіретіндер ауруханада екпе алып жатыр. Дәрігерлер оларды алдымен медициналық тексеруден өткізіп, вакцинаны енгізу алгоритмін түсіндіріп берді. Иммундық жүйе тарапынан қандай да бір проблемалардың мысалға бенч айтылды, жұбай жоғдарымыз жоқ. Соңғы 3 айда преднизолон қабылдадыңыз ба? Стероидті дәрі-дәрмектер? Жоқ. Елімізде болып жатқан індеттің алдын алу үшін өз балаларымның және де өзімнің денсаулығым үшін, болашақ балаларымның денсаулығы үшін бірінші болып алуға ниет білдірдім. Жолдасыммен кеңестім, жолдасым өз рұқсатын берді. Нөмірі 11-ші қалалық емхана Абай ауданы бойынша 10 мектептегі екпе егу пункттерін бақылайды. Онда 4602 жасөспірім, 556 емізулі ана және 344 жүкті әйел екпе салдыру тиіс. Екпенің қауіпсіздігі мен маңыздылығын алға тартқан ақ халаттылар түсіндірме жұмыстарын жүргізуді қолға алған. Бүгінгі күнге дейін лактационный периодта бір әйелге егілді. Сосын 11 балаға егілді, 12 жастан 18 жасқа дейін. Мектептердің пункттерінің бәрін бізге мектеп директорлерінің тарапынан жақсы көмек көрсетті. Осы неге қарай, компанияға қарай үш кабинетті бөлді. Ол баста бізде барлық мектептерде егу кабинеттері бар, а бірақ қосымша тағы да дәрігердің кабинеті, сосын күту кабинеті осы мектеп тарапынан жақсы көмек көрсетті. Айта кетейік, 15-ші қарашадан бастап Шымкентте Pfizer препаратымен егу жұмыстары басталған еді. 2 күн ішінде қалада 173 адам ақштың вакцинасын салдырған. Вакцина алғандардың ішінде 133-і жасөспірім, 28-і жүкті әйел және 12-сі бала емізетін ана. Дәрігерлердің сөзінше, екпе алғандардың арасында кері реакция болған жағдай тіркелмепті. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Мәди Жаппарханов, Нар Ньюс.